Журда Кения университетіне жасалған шабуылға шенеуніктің ұлы қатысқаны белгілі болды. Мамандығы заңгер жігіт ланкес болуды қалаған. Қазір Кенияда 150-ге жуық жастың қазасына орай туралы күн қаралы күн жарияланды. Естеріңізге салайық, өткен аптада Кенияның Гарисса қаласында ланкестер университетке шабуыл жасаған болатын. Ланкестік әрекетке жауапкершілікті Аш-Шабаб радикалды ұйымы өз мойнына алды. Қазір кейбір аймақтарда коменданттық сағат жарияланды. Тәртіп сақшылары бұндай оқиғалар әлі қайталануы мүмкін деп қауіптенеді.